Алматыда дәстүрлі Аман келешек мәдени-спорттық фестивалі басталды. Тоған еліміздің барлық өңіріндегі интернаттар мен балалар үйінен 3000 оқушы жиналды. Ұйымдастырушылардың пікірінше, бұл жоба мүмкіндігі шектеулі мектеп оқушыларын өзге де құрбы-құрдастарымен бір алаңда ой бөлісу арқылы инклюзивті қоғам орнатуға негіз. Себебі мұнда талапты жеткіншектер робототехниканы бағдарлап жинақтауды үйренеді. Сондай-ақ автомодельдеу және космобиология сияқты технологиялық шеберлік сабақтарға қатысып, жауынгерлік өнердің қыр-сырын меңгереді. Сондықтан бұл жас буынның спорт пен өнерді жансерік етуге ықпал етеді. Бұл керемет фестиваль жастарымызға айтады ғой, болашақта керемет тәрбие беріп, олардың білімді болып, ілімді болып шығуына өзінің кепілдігін жасайды. Сондықтан да осындай фестивальдер ұйымдастырылып тұру керек және Қазақстанда жиі болып тұру керек. Қазақстанның болашақ жасөспірім балалар, олар спортпен айналысу керек, дендері сау болу керек. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтқандай, Қазақстанның болашағы дені сау, білімді жастардың қолында.